Саламатсыздар ма, студенттер. Пәннің аты жылумен қамту және жылуландыру негіздері. Менің есімім Дүйсенбаева Мөлдір Серікбековна, энергетикалық жүйелер кафедрасының оқытушысы, техника ғылымдарының магистрі. Бүгін қарастыратынымыз 8-ші практикалық жұмыс жылудың есептік қажеттілігін анықтау әдістері. Жұмыстың мақсаты – материалды терең зерттеу, алынған білімді талдау және өңдеу, тақырып бойынша есептерді шешу. Сұрақтарға жауаптармен шешілген есептерді универ жүйесіне PDF немесе JPEG форматында суретке түсіріп жіберу керек. Еліміздің отын энергетикалық балансының негізгі желілерінің бірі жылу тұтану болып табылады. Жылумен жабдықтау жылу жүктемелерінің шоғырлануымен және жылумен электр энергиясын аралас өндірумен дамуда. Орталықтандырылған жылумен жабдықтау мен жылумен жабдықтауды дамыту күрделі инженерлік және ғылыми міндеттерді қояды. Бұл жерде жаңа айтылды. Аралас өндіру. Яғни бізде үйде мысалға электр энергиясын пайдаланамыз, және суық, ыстық суды пайдаланамыз. Осы бізде яғни аралас өндіру, яғни екі өнімді бір жерден аралас тұтынушыға жіберу. Бұл ретте орталықтандырылған жылумен жабдықтау жүйесінің барлық буындарының келісілген жұмысы қамтамасыз етілуі тиіс. Тұрғын үй және қоғамдық ғимараттарды, сондай-ақ өнеркәсіптік кәсіпорындарды жылыту, желдету және тұрмыстық жүктемелерді жылумен қамтамасыз ету үшін негізінен ыстық су қолданылады. Ыстық суды жылу тасымалдағыш ретінде пайдалану, жылумен жабдықтау үшін пайдаланылған төмен қысымды будың жылуын пайдалануға мүмкіндік береді. Бұл жылу тұтану негізінде электр энергиясын нақты өндірудің артуынан байланысты жылу тиімділігін арттырады. Яғни басты бізде жылу тасымалдағыш ол ыстық су, яғни жоғарғы температурадағы суды пайдаланамыз. Жылу электр орталықтарының жылу тиімділігі будың бастапқы параметрлерінің жоғарылауымен турбиналарды іріктеуде бу қысымының төмендеуімен желілік суды көп сатылы жылытуды қолданумен іріктеулердің жылу қуатын пайдалану сағаттарының санын көбейтумен жылу электр орталықтарында электр энергиясының конденсациялық өндірісінің үлесін шектеумен жақсарады. Жылыту жүйесінің маңызды буыны жылу желілері болып табылады. Олар арқылы жылу мен жабдықтау көздері мен жылу тұтынушыларға тасымалданады. Жылу желілері әртүрлі тұтынушыларға жылу береді. Уақыт ағымының сипаты бойынша екі жүктеме бөлінеді. Маусымдық және жыл бойы. Қандай да бір мысалға энергия көзін, мысалға ыстық суды біз жыл бойы пайдаланамыз, иә? Жылуландыру, яғни отопление дейді ғой, оны біз маусымдық, яғни біз күздің қазан айының 15-сінен март айына дейін, яғни біз үйді жылумен қамтамасыздандырады. Осыны біз маусымдық дейміз, яғни жыл бойы емес. Здравствуйте. Дейсім жасамаған жағдайды, оны пайдалануға мүмкіндік береді. Бұл жылу тұтану негізінде электр энергиясын нақты өндірудің артуынан байланысты жылу тиімділігін арттырады. Яғни басты бізде жылу тасымалдағыш ол ыстық су, яғни жоғарғы температурадағы суды пайдаланамыз. Жылу электр орталықтарының жылу тиімділігі
Будың бастапқы параметрлерінің жоғарлауымен турбиналарды іріктеуде бу қысымының төмендеуімен желілік суды көп сатылы жылытуды қолданумен іріктеулердің жылу қуатын пайдалану сағаттарының санын көбейтумен жылу электроорталықтарында электроэнергиясының конденсациялық өндірісінің үлесін шектеумен жақсарады. Жылыту жүйесінің маңызды буыны жылу желілері болып табылады. Олар арқылы жылу мен жабдықтау көздері мен жылу тұтынушыларға тасымалданады. Жылу желілері әртүрлі тұтынушыларға жылу береді. Уақыт ағымының сипаты бойынша екі жүктеме бөлінеді. Маусымдық және жыл бойы. Қандай да бір мысалға энергия көзін, мысалға ыстық суды біз жыл бойы пайдаланамыз, иә? Жылуландыру, яғни отопление дейді ғой, оны біз маусымдық, яғни біз күздің қазан айының 15-нен март айына дейін, яғни біз үйді жылумен қамтамасыздандырады. Осыны біз маусымдық дейміз, яғни жыл бойы емес, бір жылдың бір қандай да бір мөлшерінің ішінде пайдалануды айтады. Уақыт ағымының сипаты бойынша екі жүктемеге бөлінеді, яғни маусымдық және жыл бойы. Маусымдық жүктеме жылыту, желдету және ауаны баптауды қамтиды. Жылыту мен желдету қысқа жүктемелер. Ауаны баптау жазғы. Ауаны баптау деген орысша конденсирование. Маусымдық жүктеменің өзгеру мөлшері мен сипаты негізінен климаттық жағдайларға байланысты. Сыртқы температура, күн сәулесі және ауа ылғалдылығы. Жыл бойғы жүктемеге технологиялық жүктеме және ыстық сумен жабдықтау жатады. Эксплуатация кезінде есептелген жылу жүктемелерінің мәні нақты шығындар бойынша түзетіледі. Уақыт өте келе әр тұтынушы үшін тексерілген жылу сипаттамасын орнатуға мүмкіндік береді. Жылытудың негізгі міндеті бөлмелердің ішкі температурасын белгілі бір деңгейде ұстап тұру. Ол үшін жылу шығыны мен жылу ағыны арасындағы тепе-теңдіктің сақтау қажет. Ғимараттың жылу тепе-теңдігінің шартты теңдік түрінде көрсетілуі мүмкін. Ол астыдағыдай формулада. Яғни жылудың жалпы жоғалуы Q-ті қосу Q-і тең болады Q-нулевой Q-ТВ. Яғни жаңағында айтып кеткеніміздей, жылытудың негізгі міндеті бұл бөлмеде осы жылуды сақтап қалу. Ол әртүрлі факторларға байланысты. Мысалы, қандай да бір өзіміздің тұрғылықты үйімізді алсақ та, бізден жылу электр орталығынан келген жылу шамасы бізде қандай да бір теплопотерь дейді ғой, жылудың жоғалуына байланысты көп мөлшерде келмейді. Мысалға үйдің ішіне батареядан келген жылу қабырғалардың қалыңдығына байланысты, терезелердің қалыңдығына байланысты, яғни остекление дейді ғой, мысалға екі қабатты ма, үш қабатты жаңағындай қалыңдықты жасалған терезелер ма, одан кейін ау есіктердің дұрыс жабылуы, одан басқа үйлердің әртүрлі саңылаулар болады, иә? Мысалға мына плинтустардың маңайында, соның барлығымен бізде жаңағы жылу электр орталығынан келген жылудың бізде үйдің ішінден өзінде жоғалуы байқалады. Ол жоғалулардың азайту үшін біз жаңағы үйді бірінші етуіміз керек, біз тесіктерін бітеп, есік тереземізді ауыстырып, яғни қалыңдатуымыз керекпіз. Сол уақытта біз 100% мен енді бір 80-90%-тік көрсеткішке жете аламыз. Енді осы жылудың жоғалуларын қалай есептейміз? Мұндағы Q дегеніміз ғимараттың жалпы жылу шығындары. Q-ті бұл сыртқы қоршаулар арқылы жылу берілуінің жылу шығыны. Сыртқы қоршаулар дегенім жаңағы қабырғалармен айтылған.
QI сыртқы қоршауларының тығыз болмауына байланысты инфильтрация есебінен жылу шығыны. Q0 жылыту жүйесі арқылы ғимаратқа жылу беру. QTV ішкі жылу беру. Ғимараттың жылу шығыны негізінен Q-ті бірінші көбейткішке байланысты. Сондықтан есептің ыңғайлылығы үшін ғимараттың жылу шығынын келесіде ұсынуға болады. Яғни бастап ең негізгі бізде жаңағы жылудың шығындары жаңағындай сыртқы қабырғаларының есебінен болады. Сондықтан біз басқа жағын ескермей, именно теңдеудің сол жағын ғана қала аламыз. Яғни Q-тен болады. Q-ті жақшаның ішінде 1 плюс мю. Мю дегеніміз Q-пінің Q-тыға қатынасы. Инфильтрация коэффициенті. Мю дегеніміз сонда бұл инфильтрация коэффициенті. Сыртқы қоршаулар арқылы жылу берілесінің шығынның инфильтрация шығынына қатынасына тең. Тұрғын үй ғимаратындағы QTV, ішкі жылу бөлу көзі, адамдар, тұрмыстық және жарықтандыру құралдары болады. Тұрғын үйлердегі мұны ішкі жылу беру көздері ол адам, яғни біздің адамның бойынан жылу таралады. Тұрмыстық және жарықтандыру құралдары. Лампочкамызда қандай да бір 0,2% болса да бізге жылу береді. Және басқа тұрмыстық олар мысалға обогревательдер, пештер, соның бәрінен үйдің ішіне ортаға жылу бөлінеді. Тұрғын аймақтарды қалыпты температуралық режимде қамтамасу үшін барлық жылытылатын үй-жайларды әдетте неғұрлым қолайсыз жылу желісінің гидравликалық және температуралық режимін орнатады. Яғни нөлдік жылу бөлетін үй-жайларды жылыту режимі бойынша нөл деп қарастырып орнатады. Енді біз жаңағы тұрғын үйде, енді өнеркәсіптік жағдайда өнеркәсіптік ғимараттардағы ішкі жылу көздері, жылу және қуат қондырғылары мен механизмдер. Мысалы, пештер, кептіргіштер, қозғалтқыштар және тағы басқалар, басқа да өнеркәсіптік кәсіпорындардың ішкі жылу бөлуі айтарлықтай маңызды. Көбінесе есептелген жылу жүктемесінің едәуір бөлігін құрайды. Сондықтан оларды өнеркәсіптік аудандарда жылумен жабдықтау режимін әзірлеу кезінде ескеру қажет. Сыртқы қоршаулар арқылы жылу бөлесінің жылу шығыны джоуль бөлінген секунд немесе килокалория бөлінген сағат осы бірлік шамаларымен өлшенеді. Және төмендегі формула бойынша анықтауға болады. Яғни Q-T тең болады сумма K F дельта T. Мұндағы F бұл сыртқы қоршаулардың жеке беттік ауданы, K бұл сыртқы қоршаулардың жылу беру коэффициенті, T бізде қоршау конструкцияларының ішкі және сыртқы жағынан ауа температурасының айырымы. Ғимарат үшін сыртқы өлшем бойынша ол көлем, жоспардағы периметр, жоспардағы аудан және биіктігі қарастырылады. 2-3 теңдеуді біз профессор Ермолов ұсынған түрге келтіре аламыз. Яғни ол төмендегіндей түрде. Мұндағы КС, КОК, КПЛ, КПТ дегеміз. КС, яғни стена, орысша, қабырғаларының, терезелердің, төменгі қабат, яғни еденнің және жоғарғы қабат төбенің жылу беру коэффициенті. Фи дегеніміз әйнектеу коэффициенті, яғни терезе ауданының қабырға ауданына қатынасы. Біз енді әйнектеу коэффициенті неге қабырғаның қатынасына алынады? Себебі бізде әйнегіміз, яғни тереземіз қабырғаның барлық мөлшерін алмайды ғой, қандай да бір бөлігін алады. Сондықтан біз оның қатынасын аламыз. Пси-1 мен пси-2 бұл ғимараттың жоғарғы және төменгі көлденең қоршаулары үшін есептік температура айырмашылығына түзету коэффициенті. Бүйірге түзету коэффициентін алатынымыз, өйткені бізде жанағындай есік терезелерге байланысты. Жылытылатын үй жайлардың ішкі ауасының орташа температурасы, сыртқы ауа температурасы. Енді бізде 2-4 теңдеу
дегі пси-1-пси-2 коэффициенттері бірліктен аз, өйткені жылыту кезінде ғимараттың шатырындағы ауа температурасы және төменгі қабаттың едендегі топырақ температурасы сыртқы температурадан жоғары. Көп жағдайда пси-ді 0,75 пен 0,9 аралығында немесе пси-1-ді, ал пси-2-ні 0,5 пен 0,7 аралығында аламыз. 2-4 теңдеудегі мәнерлі жақса да, бұл 1 метр кубке жатқызылған ішкі және сыртқы температурадан айырмасы 1 градус Цельсий кезінде сыртқы қоршаулар арқылы жылу беру арқылы жылудың жоғалуын білдіреді. Ғимараттың меншікті жылу шығыны көрсетілген. Ол Q0V тем болады P бөлінген SKV қосу 1 бөлінген LKG. Мұндағы КВ ғимараттың қабырғаларының тік қоршауларының жылу беруінің орташа коэффициенті, КГ ғимараттың көлденең қоршауларының жоғары қабаттың және төменгі қабаттың едені жабындылары. 2-4 және 2-5 теңдеулерді меншікті жылу қоршаулары мен КВ мен КГ жылу беру коэффициенттеріне ғана емес, сонымен қатар П периметрі мен С ауданымен сипатталған жоспарда ғимараттың пішіні мен көлеміне, сондай-ақ Л ғимараттың биіктігіне байланысты болады. Меншікті жылудың ғимараттың қабатына тәуелділігі, яғни бізде үйлеріміз бірнеше қабатты болуы мүмкін, ол 5 қабатты, одан көп 9, одан да көп. Нерде меншікті жылулар көрсетілген. Жоғарыдағы периметрдің ауданға қатынасы келесі жалпы тәуелділікпен көрсетіледі дейді. Яғни бізде мысалға P бөлінген S ден F бөлінген түбірасты S. F дегеніміз бұл пішінің тәуелсіз параметр. Яғни біздің үйлеріміз G пішінді, дөңгелек, немесе квадрат түрінде болу керек, соған байланысты. Шеңбер үшін F-міз біздің 2 бөлінген түбірасты P, ол 3,54. Квадрат үшін F-міз 4-ке болады. Тік 4-бір үшін на формула арқылы анықталады. Яғни N дегеніміз тік 4 бұрыштың ұзын жағының қысқа жағына қатынасы. Енді одан кейін бізде ғимараттың тиімді биіктігімен және тиімді аудандарының формуласы көрсетілген. Осы көрсетілген формулалардың барлығы бізге есеп шығару кезінде керек болады. Осы практикалық жұмыста, яғни бірінші практикалық жұмыста, сіздер тек қана бірінші есепті шығарасыздар. Мына сыртқы көлемегі 300 мың метр куб тұрғын үй ғимаратының оңтайлы жылу шығыны, сондай оңтайлы өлшемдері бар ғимараттың жылу сипаттамасын мәнін анықтаңыз. Бастапқы деректері берілген, және біздің ғимаратымыз жаңа жақтарының қатынасы тік төрт бұрыш түрінде, яғни ол 10-ға тең. Сіздер, яғни, F-тің қалай табатынын білесіздер, сол арқылы F-ті тауып, одан кейін үстіде көрсетілген формулаларды пайдалана отырып, оңтайлы жылу шығынын анықтауға болады. Бұл кезде сіздерде, мысалға, топта 20 студент болатын болса, бірінші студент, мысалға, журналдағы бірінші студент осы есепті шығарады, тура осылай, ал одан кейінгі 2-ші, 3-ші, 4-ші, 5-ші әр студент 20-дан қосылып отырады. Мысалға, 2-ші студент 320 деп алады, КВ-ні 2,5 деп алады, КГ-ні 2,9 деп алады, Н-ді 12 деп алады. Келесі 2-ші студент 340, келесі 4,5, 4,9 деп солай-солай кете береді. Яғни, әр қайсында әр студентке өзінің варианты, яғни каждый студент өзінің несі бойынша 20-20-дан қосып алып отырады. Одан кейін соңында бізде бақылау сұрақтары көрсетілген, бастапқы 5 сұрақтың жауабы осы бірінші практикалық жұмысқа жатады, яғни сол сұрақтардың жауабын қағазға түсіріп, маған универ жүйесіне жібересіздер. Барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.